Көкшетау көк күмбіздей төңкерілген, орманмен сексен көлі көмкерілген, аралы мұхит түздің алтын бесігі ауысқан ертегіге, ертегіден шортанды, шалқар, шабақ, бурабайдың, көлдері көздей сырлы көктей айдын, теңіздің тетесіндей тентек өскен толқыны жаға құрып шашадайбан, тамары табиғаттың дәрі толған, аңқиды шайқаса жел жұпар орман, шыңдары дулығадай шыңылдайды мәлімсіз қай ғасырда пайда болған. Көкшедей жер сиқырын көрмедім мен, төсіне бөбегіндей өрледім мен, шот маңдай батыр қызға ұқсамақ боп найзағып қаламымды сермедім мен. Бой берме үйреншікті текірекке, шапшыды ыстық фонтан көкіректе, арманда махаббатты тәтті дерт қой бір емес, болдым душар екі дертке. Серлер паналаған үңгірлері, ішіне кіріп барсам дүңгірледі, ақырып өкініштің отты селі шықтыма жарып содан кім біледі. Еліктеп сал бір жанға айқайладым, даусым жоқ айтарынды айталмадым, көз салдым қыр басынан жан жағыма, қай жерде жатырсың деп майталмадым. Ұласқан көк жиек пен байтақ егін, тарихтың арқауы деп айтар едім, адасан енді іздесе жер ұйығын таптым деп Көкшетаудан қайтар едің. Хош болшы айналайын Көкшетауым, қаланған шебер қолмен текше тауым, кеудемде сағыныштың сары бұлты сорғалап көк сиядан құяр жауын. Ассалаумағалейкум киеліде, әсем көріктіде, ғажап Көкшетаудың Ақмоланың тұрғындары, баршаңызға қайырлы тілейміз. Міне 22 желтоқсан жұманың таңында сіздермен қайта қауышып отырмыз. Иә, бүгін жұма. Жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз, берген садақаларыңыз, құлшылық ғибадаттарыңыз, пісірген нандарыңыз баршаңызға қабыл болсын дегіміз келеді. Бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Табысты болсын, берекелі болсын, мерекелі болсын. Ал алдағы бір сағат көлемінде мен және менің керемет әріптесім Эдуард сіздерге керемет позитивті эмоционалды көңіл күй сыйлап келген қонақтарымызды сүбелі сұхбат өріп бітеміз. Сіздер бізбен бірге болыңыздар, біз бастаймыз. Доброе утро, дорогие кокшетауцы! Мы рады вас приветствовать на нашей телепрограмме «Кокше Нуры». Сегодня пятница, впереди долгожданные выходные. Yeah. У кого-то отдых, кто-то уже начинает подготовку к новогодней суете. Mm-hmm. Кому-то нужно приобрести подарки и так далее. Ну а сегодняшнее утро мы предлагаем провести вместе с нами и зарядиться с нами позитивом. Иә, дәл қазір құрметті телекөрермен дәстүр бойынша шымылдықты әсем әнмен ашамыз, керемет көңіл күйге бірге бөленіп отырайық. Ешкімге айтпа, астар дамыта, анкет твой план, что все это заработало. Эй, гонишься за модой, пристешься, парикали, мои тараканы не спят, не спят. Уже давно, метум гитмахтов, жоп, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра, даже всю дрянь выкину здесь. Пора уже нет, это предмет, вот это игры демона, неосознанно все делает. Шаги, реагенты, чек, не глаза, в кармане пятка и пять годов, да. Половину как тебе ты выучили слизы. Надо бы по-быстрому отправить визоря. Визоря. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хотело тизера. Расписанные планы на стикерах. Не презирай. Призны замаскированный под сигарет. Зровые гризы убили конфеты. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пятька на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны. Какие процент сопность паники. Если углубляться, то помимо анатомии сегодня познакомились ботаника. Кармане пятка и пятка лопта. Кармане пятка и пятка лопта.
кенек тейді келей эфирімді тек текелер көрет тебірен теңге әкелер деген мен өскен жерімде келейін қойып қойым көлденейін сөзімді қайталай бүкілер менде бәр жас қалып тоңбас бүгін кешке не істейін де бомбайын бас бізді чистый хасыл жаспын здесь нельзя такое говорить. Сондықтан да Қазақстанда бір ғана банда бұл қазақи пропаганда 5000 қалтамда қайдан тапсам да сенің қалаңда шайқалады орнына сағанда орын бар армандар орындалды соңында сенбегендер соңында талтымды тек қана 5K тоқтат Астана, қалайсыздар, амансыздар ма? Бәріне сәлеметсіздер ме? Ассалаумағалейкум. Иә, алтыннан ардақты күмістен салмақты, Алла деп ауыз ашпаған, дәретсіз жерді баспаған, көкірегінде гүл көктем ешқашан жер кетпеген, қаншама әдет құрып салт-дәстүрді баршасын сақтаған, киелі қаншама дүлдүлдер өткен, ақындар, жыраулар өткен, киелі Көкшетаудың тұрғындары, баршаңызға тағы да ассалаумағалейкум. Енді бүгін 22-ші желтоқсан, жалпы 22-ші желтоқсан бұл, яғни 21-нен 22-сіне қараған түн, сол түннен өтіп жатырмыз, міне таң, ең ұзақ түн, иә. Бұл енді жыл сайын қыстың тоқырау күні деп аталады, 21-ші желтоқсаннан 22-сіне қараған түнді. Енді күннің қысқы тоқырауы күндізгі уақыттың жылдық қысқаруы аяқталатын күн. Ол жердің өз осынен айналуы барысында күнге көріну мүмкіндігінің мейлінше азаюы. Халқымыз мұны қыс ортасы ең қысқа күн қыстың алғашқы күні деп те атаған. Бұл кезде солтүстік жартышарда астрономиялық қыс басталып, солтүстік полюс қалың қараңғылық құшағында қалады. Күннің қысқы тоқырауынан соң күннің біртіндеп ұзаруы басталады. Ертеңнен бастап, ақырын-ақырын күн ұзара береді. Кейін наурызда қайтадан теңесетін болады. Астрономияда жыл мезгілінің ұзақтығы бірдей емес. Мысалы, көктем 92,8 күн болса, жаз 93,6 күн. Күз 89,8 күн болса, қыс 89 күн, немесе кәбесі жылдары 90 күн. 21-ші наурыз күні күн мен түннің солтүстік жартышарда жазғы тұрғы теңелу күні болады. Ал оңтүстік жартышарда күзгі теңелу күні 23-ші қыркүйек. 23-ші қыркүйек күн мен түннің солтүстік жартышарда теңелу болады, оңтүстік жартышарда жазғы тұрғы теңелу болады. Солтүстік жартышар үшін 22-ші маусым жазғы тоқырау күні, яғни ол кезде керісінше түн қысқа болады да күн ұзақ болады. Ал 22-ші желтоқсан қысқы тоқырау күні екен, осындай бір керемет ақпараттар бар. Және де бүгін энергетиктердің кәсіби мерекесі, сондықтан барша энергетиктерді бүгін мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл мейрамды энергетика саласына қатысы бар адамдардың бәрі тойлайды. Жылу электр орталығының гидрогенерациялық компаниялардың атом станцияларының қызметкерлері, инженерлер, монтаждаушылар, жөндеушілер, қызмет көрсетуші және көмекші қызметкерлер, мұғалімдер, студенттер, бейінді білім мекемесінің түлектері, негізінен энергетика өндірісіне бейімделген елді мекендер тұрғындарының баршасы осы энергетика мерекесін тойлайды. Сондықтан барша энергетиктерді сол салада оқып жүрген студенттерді, оқытушыларды, колледж студенттерін, университет студенттерін баршасын құттықтаймыз, және де болашақ энергетиктерді осы мерекемен құттықтаймыз. Да, сегодня, кстати, самый короткий день в этом году, потому что сегодня будет зимнее солнцестояние. Это говорит о том, что сегодня самый короткий световой промежуток в сутках. Поэтому сегодняшняя пятница точно приблизит нас побыстрее к долгожданным выходным. Дұрыс айтасыз, ертең
бүгін жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін ертең және құрметті телекөрермен сіздерді демалыс басталады. Демалыстарыңыз сәтті өтсін дегіміз келеді. Демалыста отбасыларыңызбен қыдырып, жаңағындай театрға, кинотеатрға барыңыздар, бірге туған-туысқандарыңызды жинап, астың алдында отыруға нәсіп етсін дегіміз келеді. Енді біздің әріптестеріміздің дайындаған айдарлары бар. Біздің ақпараттарымыз одан әрі толықтыра түседі, қабыл алыңыздар. Бір мың сегіз жүз үшінші жылы танымал күйші Дөненбайұлы Бейсенбі дүниеге келді. Ол 1840-шы Үштар шайлауында халық қадірлеген төрт бидің бірі болып сайланған. Алтай, Тарбағатай, Баян, Өлгей аймағындағы қазақтардың саяси әлеуметтік тағдырын шешкен келелі істердің басы қасында болған. Оның жеке батыр, Кеңес, Ажар, Ақжал, Кәрібоз, Арман, Майда, Қоңыр, Толғау және тағы басқа күйлері бар. Бүгін энергетиктердің кәсіби мерекесі. Бұл мейрамды энергетика саласына қатысты бар адамдардың бәрі тойлайды. Жылу электр орталығына гидрогенерациялық компаниялардың, атом станцияларының қызметкерлері, инженерлер, монтаждаушылар, жөндеушілер, қызмет көрсетуші және көмекші қызметкерлер, мұғалімдер, студенттер, бейінді білім мекемесінің түлектері, негізінен энергия өндірісіне бейімделген елді мекендер тұрғындары. 2005 жылы Байқоңыр ғарыш айлағынан «Прогресс» ғарыш аппаратымен «Союз» зымыран тасымалдағышы ұшырылды. 2000 жылы «Айгөлік балалар» журналының алғашқы саны жарық көрді. 2007 жылы алғашқы африкалық жасанды жер серігі ұшырылды. Овны. День обещает приятные встречи и интересные разговоры. А некоторых овнов он к тому же порадует знакомствами, которые могут сыграть важную роль в жизни представителей знака. Будьте собой, большего не потребуется, чтобы произвести на всех хорошее впечатление. Не исключены романтические сюрпризы, знаки внимания и подарки. Тельцы, будьте снисходительны к окружающим. Сегодня многим будет не просто понять вас правильно, объективно оценить ваши идеи. Со стороны может казаться, что вы фантазируете и выдаете желаемое за действительное. Пройдет некоторое время, прежде чем все поймут, что ваши замыслы можно воплотить в жизнь. Близнецы. День принесет неожиданно много мелких задач, требующих немедленного решения. Другие в такой ситуации наверняка растерялись бы, а вы без лишних переживаний возьметесь за дело, отлично со всем справитесь, ничего не забудете и не перепутаете. Охотно помогут давние друзья и другие люди, которые хорошо вас знают. Раки. День будет благоприятным для учебы, исследовательской деятельности, да и просто для того, чтобы обдумать какие-то сложные вопросы. Вы не станете строить иллюзии и никому не позволите сбить вас с толку, поэтому сделайте правильные выводы. Удачными будут поездки, и неважно, с какой целью вы отправитесь в дорогу. Львы. Полезно будет сосредоточиться на домашних делах. Сегодня вы сможете разобраться с тем, до чего давно не доходили руки. Уже утром станет ясно, чем нужно заняться немедленно, а что можно отложить. Тратить время на пустяки вы не станете. Девы, не обижайтесь по пустякам. Сегодня едва ли получится избежать мелких недоразумений. Даже близкие не всегда будут сразу понимать вас правильно, а кто-то может делать неприятные замечания. Но если вы сохраните спокойствие, во всем быстро удастся разобраться, и общение вновь станет радовать. Весы. Можно сосредоточиться на решении вопросов, связанных с деньгами. Не исключено, что вы найдете способ увеличить свои доходы или заключите сделки, которые принесут значительную прибыль. Друзья и давние знакомые порадуют приятными сюрпризами и интересными предложениями. Скорпионы. Отдохните. Сегодня вам это будет особенно полезно. Подумайте, какие из запланированных дел действительно срочные и требуют именно вашего внимания, а какие можно отложить или поручить кому-нибудь другому. Люди, которым вы когда-то оказали важные услуги, не откажут вам в помощи. Стрельцы.
Не огорчайтесь, если что-то пойдет не по плану. В первой половине дня действительно окажется непросто избежать недоразумений, но они не будут иметь неприятных последствий. Вы быстро во всем разберетесь и исправите те мелкие промахи, которые успеете допустить. А позже влияние позитивных тенденций усилится, настроение улучшится и все пойдет на лад. Козероги. Не бойтесь браться за дела, оказавшиеся не по силам другим. Сегодня у вас будет шанс быстро справиться с очень сложными и важными задачами. Пригодятся знания, полученные давным-давно. Окружающие будут приятно удивлены тем, сколько всего вы умеете. Водолеи. Не просто будет сохранять спокойствие, особенно если день потребует общения с эмоциональными и чувствительными людьми. Вы постараетесь не поддаваться на провокации, не сердиться из-за пустяков и сохранить дружелюбие. Это потребует некоторых усилий, но вы справитесь. Рыбы. Чем бы вы ни планировали сегодня заняться, помните, верные решения едва ли будут лежать на поверхности, да и легкий путь к цели найти едва ли удастся. Но своих целей вы обязательно добьетесь. Окружающие заметят и оценят вашу настойчивость. Многие поймут, что на вас можно положиться в любых обстоятельствах. Не исключено, что вскоре вы получите интересные предложения. Я бір Алласы бар, екі дүниесі бар, үш жүзі бар, төрт құбыласы бар, бес парызы бар, алты алашы бар, жеті қазынасы, сегіз серісі, тоғыз құмалағы, он шақты ұлым, он шақты қызы бар, жігіттері атшалында иқтап, қыздары түйенің қомында босанған көшпелі жұрттың көшпелі ұрпағы. Тағы да ассалаумағалейкум дегіміз келеді. Бүгін арнамызға жаңадан қосып жатқан жандар болса, баршаңызға тағы да қайырлы тілейміз, күндеріңіз сәтті болсын. Дәл осы 22-ші желтоқсан күні, ең ұзақ түнде, дүние келген адамдар болса, тағы да баршаңызды туған күндеріңізбен құттықтаймыз. Ал егер де біреуді құттықтағыларыңыз келсе, арнамызда экран бетіне нөмірлер көрсетілген, сол жерге хабарламаларыңызды жіберіңіздер. WhatsApp желісі бізде жұмыс жасап тұр. Енді бүгін біздің арнамызға жаңадан қонақтарымыз келіп отыр. Солармен танысуға рұқсат етіңіздер. Бізде қонақта Зайнединова Азиза Алишеровна, және де Сүйіндіков Самир, және де Орынбаева Гүлнар Мырзағалиевна, иә? Сіздің есіміңіз? Как вас зовут? Настя. Настя, я? Орынбаева Гүлнар Мырзағалиевна, это ваш педагог? Да. Хош келдіңіздер, қайырлы таң, добро пожаловать. Добрый вечер. Здравствуйте. И день тоже. Здравствуйте. Расскажите, доброе пожалуйста, утро. О своей школе. Чем вы там занимаетесь? Что это вообще за заведение такое, бизнес-школа? Наша школа основывается на развивании мышления и каких-то навыках о бизнесе, ораторстве и казахскому языку будет. Угу. А какие-нибудь предметы именно профильные там именно есть? Именно профильных особенные, предметов да? Там нету. И угу. В этой школе именно идет уклон на бизнес, угу. На ораторство, на разговорный казахский язык и на актерское мастерство. То есть угу. Тут идет больше как развитие талантов, но профильных предметов там как таковых нету вообще. Угу. В принципе. А именно по каким-то, может быть, направлениям работают разным или все в общем? Кто-то выбирает именно конкретное какое-то? Да, вот, допустим, мы учимся именно основам бизнеса. Угу. Есть другие, как бы, кружки, можно это назвать. Группы. И там уже, да, угу. Группы. И там уже идет ораторское мастерство, допустим. Угу. Есть еще профориентация. Вот там уже дети, как бы, выбирают себе будущую профессию. Но каждый, получается, выбирает себе определенную группу, которая им интересна. Очень интересно. Данная бизнес-школа где находится? Находится она по адресу Аулибекова, в ЖК Триумфе. Ой, долго посещаете? Сколько уже? Уже год. Настя, ты сколько? Два года. Сначала. Я полгода. Полгода, да. Вот. Вы такие юные. А как вы решили заниматься вообще? Как вам заинтересовал бизнес, да? Ну, вообще, я пришел в эту школу, меня записала туда мама. Я пришел там, 1-2 урока походил, и меня это как-то затянуло, сама атмосфера на этих уроках. То есть это больше не как обычные там уроки, то, что все за партами сидят, один учитель объясняет. Это более разговорный, там разные игры на этих уроках приветствуются, тимбилдинги всякие.
И то, что, ну, эта вся атмосфера, она затягивает. Затягивает в том смысле, то, что тебе нравится туда ходить. Тебе не надо туда ходить, а нравится, по желанию. Это очень здорово. Много ребят посещает? 170 человек. 170, да? А это как классы идут или как группы отдельные, да? Да, как группы. Ага. То есть там одно здание и один кабинет. Ага. И все распределены по времени. И по куда, в какой день приходить. А какие-нибудь проекты уже были? Вы готовите какие-нибудь проекты? Да, множество проектов. Настя, расскажи про ярмарку. Сейчас у нас ярмарка будет новогодняя вообще. У нас есть на 8 марта ярмарка и на Новый год. И мы готовим, получается, подарки, которые мы можем продавать на ярмарках. И там можно заработать деньги. Да, и это, получается, способствует развитию именно бизнесовых навыков и также разговоров с людьми. Допустим, если даже в будущем ребенок не будет как бы как такового заниматься бизнесом, это в любом случае ему поможет как бы в общении с людьми. Коммуникация. Да, коммуникации. А это как вообще происходит? Вы пишете какой-то бизнес-план или составляете какие-то? Да, именно на уроках мы обучаемся, как писать те же бизнес-идеи, как это все разрабатывать, как коммуницировать, и упор идет именно это. Но мы ничего на самих уроках не записываем, потому что как бы это все откладывается в голове, мы это все обговариваем, все прорабатываем там, а после уже мы сами разрабатываем бизнес-идеи и так далее. А может быть, расскажите, какие у вас хобби есть помимо этого? Или это и есть ваше хобби? Ну, я считаю то, что... Ну, у меня множество разных хобби, как и у других, я считаю. Но можно сказать то, что это как основное, то, что к душе лежит. Но также я, допустим, раньше занималась карате, как и Настя сейчас занимается. Вот. Также музыкальная школа, и я занимаюсь вокалом. Самир? Я раньше много чего занимался. В основном это был рукопашный бой и хоккей. Но сейчас больше вот как нравится, как хочется, это вот бизнес-школа. А у вас? Тоже карате и волейбол. А не хотите как-то совместить, уйти в бизнес в этой сфере, той, которой занимались танцы, карате? Я лично нет, но у меня именно за то, что сейчас какие проекты, это... онлайн-магазин бижутерии, украшений и брелки для самоопроны для женщин, для девушек, вот. И я могу сказать то, что карате и вот брелки для самообороны — это как бы взаимосвязано, потому что изначально я пошла туда, чтобы... для самообороны, чтобы как бы защищаться и так далее. И брелки самообороны тоже предназначены для этого. Это очень интересно. А почему именно такая тема? Для самообороны. Для самообороны. Я заинтересовалась этим уже как 3 года назад, но именно чтобы развивать это, я начала только когда пошла на основу бизнеса. И то, когда уже практически мы закончили этот курс, я решила, что все-таки надо, что все-таки это интересно после одной встречи с... Как его звали? Дамир. Дамир. Одной встречи с Дамиром, он тоже бизнес-тренер, и он сказал то, что это очень хорошая идея, и это мне придало большую мотивацию, и я решила начать этим заниматься. И почему именно я начала этим заниматься? Потому что сейчас я считаю то, что девушки очень в сложном положении, и очень опасно передвигаться, допустим, вечером и так далее, хотя очень многие работают вечером, поздно и так далее. И из-за этого я решила заниматься руками. А что вообще входит в эти брелки для самообороны? Там входит сигнализация, получается сам держатель, чтобы эти брелки как бы висели на чем-то и так далее, на сумках, на руке. Потом туда входит как бы брелок в виде кошечки, он в виде такого вот, ну прям кошечки в виде кассета. Но это все вещи, которые там присутствуют, они все безопасны. Ну, в каком плане они все разрешены для носки в ручной клади. И еще кубатан. Ну, кубатан. Это что? Такое, как бы, вещь, как бы оружие, но это также разрешено. Я не могу объяснить, потому что это нужно просто видеть. А, понятно. А в будущем кем хотите стать? Вот, бизнес-леди или... Самир? Ну, как хотелось бы, конечно, продолжить эту сферу, сделать так, чтобы работало и приносило доход.
Настя? Я хочу развиваться, у меня свой онлайн-магазин одежды, и я хочу развиваться дальше в нем. Угу. Тоже что-то связанное с бизнесом. Именно в онлайн-формате? Нет, потом в дальнейшем открою свою точку. Бутик? Да. Угу. Я вообще думаю, что изначально я хочу развиваться в сфере бизнеса, но также я СММ-специалист, я мобилограф, и я надеюсь, то, что я буду развиваться в сфере либо СММ, либо маркетолог. А СММ-проекты у вас какие-нибудь есть? У меня есть проекты по мобилографии на данный момент. Это девушка-визажист Лейла, потом... девушка, которая занимается ламинированием ресниц, и сама Founder School. Я являюсь как бы официальным блогером на каких-то мероприятиях и так далее. Инда, сіздерді бізде қаншама телегөрермен көріп отыр. Много зрителей видит. Можете привет передать. На третью камеру. Здравствуйте. Всем привет. Пожелания можете поздравить с Новым годом. Настя. Давайте начинайте. Хочу передать привет моим родственникам, моим друзьям. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю в новом году, чтобы у вас все было хорошо и были довольны своей жизнью. Поздравляем с наступающим 2024 годом. Желаем в следующем году всем крепкого-крепкого здоровья, чтобы все их мечты сбывались и здоровье не унывало. Передаю привет всех, кого я знаю, в принципе, вообще с кем как-то контактировал. Желаю им тоже здоровья, счастья и благополучия. Я хочу всем пожелать доброго утра, удачного дня на сегодняшний день. Всем всего хорошего, с Новым годом, с наступающим. Надеюсь, ваш Новый год пройдет замечательно. Всех хороших благ, потому что... Новый год — это год дракона, и надеюсь, у вас все будет хорошо и благополучно. Зерге көп рахмет, арнамызға арнайы уақыт бөліп келгендеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Аман болыңыздар, бизнестеріңіз өркендей берсін. Мы желаем вам всех добиться успеха в бизнесе, в своих хобби, в своих новых начинаниях. Спасибо, что сегодня провели утро вместе с нами. Спасибо. Құрметті телегөрермен, ал біз эфиріміз одан әрі жалғастырамыз. Келесі кезекте әсем әнге ауысайық. Сыйлаған
А наша следующая гостья – производитель шерстяных изделий Гульнар Орынбаева. Здравствуйте, спасибо, что пришли. Хайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Я мына жерде біздің жаңа жылмен көркемделіп тұрған студиямызды одан әрі әсемдеп жібердіңіз. Қош келдіңіз. Өзіңіз туралы айтсаңыз, осы тоқыма өнерін қай кезден бастадыңыз, қалай келдіңіз? Иә, осы тоқыма жүннен жасалған бұйымдарды енді мен әжемнен қанымнан жаңағы келген шығар топырағымнан дегендей сол әжеме көмектесіп, сөйтіп жүн түтіп, текемет басып, сөйтіп жүгіріп жүріп арасында сол кезде мен жүрегіме қонған шығар деп ойлаймын. Кейін енді оқыдық, содан кейін тұрмысқа шықтық, жұмыс істедік, үкіметке жұмыс істедік дегендей. Сөйтіп енді келе-келе осы 7-8 жылдың арасында өзіме бір келіп, интернеттен қайта-қайта конспект жазып, жарты жыл отырдым ғой, конспект жазып, сосын күйеуім айтады, енді алсайшы, енді қолыңа жүнді дейді ғой. Сөйтіп жүнді заказ беріп, бір жерден алып, сөйтіп Тараздан алам жүнді. Килограмдап жуылған, таралған, сөйтіп аламын. Сөйтіп келе жатқан. Біздің Көкшетаудан енді жуу керек, оны тазалау керек, бояу керек, жұмысы көп та. Сонымен осындай бас киімін бастадым. Жилеткілер киіп келейін десем, мына ыстық болады деп ойладым енді сіздердің жақсы мына үйлеріңіздің жылылығын біліп. Сонда жағдай. Қазір қай жерде сіздің студияңыз орналасқан десек? Мастерской бар, мына Неке сарайында, Салтанат сарайында. Сол енді біздің қала енді жүннен көп нәрсе ұстай бермейді да, жүнді көп кісілер үйренеді де, сосын әрі қарай алып кете алмайды да. Содан қолыңыздан ұстап көруге болады. Бұл не? Бұл жүн, бас киім. Қолыңызға ұстасаңыз, мына жаңа келе жатқан динозавр емес, драконның. Иә, драконның. Жастар енді кішкене ғана жұқа киінеді де, мынаны киіп алса, киіп көріңізші өзіңіз. Киіп кәдімгідей бас киімдей. Сол өте не? Әдемі болады. Иә, әдемі болады. Бұлар басын қарап кесеңде болады. Я хочу, чтобы ты вел в этом программу. А? Да, очень даже так классно. Стильно. Красиво, да. Стильно ребятам, девчатам очень хорошо. Келе жатқан жаңа жылымызға тематикасы. Дракон жылы деп, ұлу жылы деп. Сөйтіп кеше ғана түнде өзім придумала это. И сделала. Потому что өзім жолдан келдім. Өздеріңіз білетін шығарсыздар. Тәуелсіздік күніне арнап, енді сіздің сұрағыңыздан әрі қарай жалғасып кетіп жатырмын. Тәуелсіздік күніне арнап, ыстық көрдіңіз бе жылы? Хас шебер деген қауымдастық Астанаға 3 күн болатын, 17-18-19 күні болатын фестивальдан келіп отырмын осы. Кеше ғана келдім, иә. Қалай барып келдіңіз? Айтып өтсеңіз. Шүкір, иә, жақсы барып келдім. Өйткені онда барлық жаңағы тоқитын бар, тігетін бар, қолдың өнері енді ол деген мынау
ұмытылып бара жатқан сияқты көресің да енді сол үшін мен жастарға үйреткім келеді қыздарға келіншектерге үйреткім келеді енді дәріс бергім келеді ол енді мына жақтан жүректен келіп тұрғасын оның несіне де қарамайсың ешқандай уақытыңа да кейде сол сосын жаңағы солар жаңағы кісілер придумали ойлап тапқан логиніміз бар ғой өзінің этикетка логин дейміз ғой соны 30-30 қылып канваменен жасап өзіңнің логиніңді кестемен тігу керек болды ол деген кесте деген енді я еще крестиком вышиваю деп айтады ғой тұрмысқа шығатын қыздар сол сияқты это очень трудоемкая работа накануне айтты енді түнімен ұйықтамай ана көзіміздің майын деген тауысып ананы тіктік енді оны мен сіздерге кеше беріп жіберіп едім енді кейін көре жатармыз ондай эпизодтарын сөйтіп 6 метр ені ұзындығы 15 метр жаңағы канва 30 метрлік канвалар 600 адам шақырып еді бүкіл Қазақстан бойынша 300 адам келді одан енді басқа облыстардан көп келді Маңғыстау Шымкент Тараз Қызылордадан келді енді бізден Ақмола облысынан 10 шақты адам барды қолөнер шеберлері сөйтіп мы рекорд Қазақстан рекорд кітабына кірдік осы жолы иә сөйтіп сондай нәтижеміз бар жақсы енді фестиваль де болды ярмарка да болды жергілікті Астананың кісілері енді үйреніп қалған ғой келіп енді сауда жасап ой какие эксклюзивные вещи деп таңғалып алып кетті содан қалған содан түскен ақшамызды 10% қарттар үйіне бердік керемет иә сол әйтеуір балаларға да одан әрі істеріңізді алғартай жүргізуге бір септігін тигізеді ғой олда сол иә енді қайырымдылық енді жаңа шәкірттер туралы айтып қалдыңыз үйреткім келеді дедіңіз үйретіп жатырмын әлі шәкірттерім бар шәкірттерім бар жас қыздар бар мына балқадиша деген топ қыздар бар сол бірінші курстың қыздары бар енді жақсы келеді келіп тұрады өйткені қасында жақын ана жерде общежитиеде келіп қызығып иә сөйтіп тұрады керемет скажите у вас именно производство именно валеное, я не ошибаюсь, да, это валеное? Да, валяное. Валяное изделие. Угу. А вы не вяжете просто обычные, допустим, изделия? Вы знаете, вяжут все, многие вяжут. Это да. Да. Вот и в моем понимании, то есть я же тоже сравнила, вяжут шапку, наверное, недели. Лип. А я шапку валяю за 2 дня. 2 дня? Да. А тут у вас разное, получается, разный материал. Разный материал. А как он... Прикреплённый. Да, вот сам же шерсть вот этот вот, а сюда чистая шерсть и чистый шелк, они друг друга любят. Ага. Они быстро прикрепляются, быстро баса бергіп кетеді, соединяются. Сон на шерстің өзін салдым, чтобы шкушына не было. Мына жағында киюге болады, мына жағында киюге болады. Екі жағында кет по настроению, да, қыздар, жігіттер. Жігіттерге особенно өте жақсы. Өйткені денсаулығына бәріне жақсы да енді. Менингит болмайды, жұқа болса да, біздің жігіттер әлі онша білмейді оны. Халық. Тарихты қопару керек қой, табы айтып, мәслихаттау керек деген сияқты. Енді жалпы шәкірттеріңіз бар, жұмысыңыз жүріп жатыр. Жалпы жиі-жиі тапсырыс қабылдайсыз ба? Енді сарафанное радио дейді ғой өйткені отырмаймын да жерде андай сауда жерде отырмаймын ана түсуін базар деген жерде отырмағасын мына жерде жұмыс істеймін да тек қана и уже киген қыздар айтады ой ана жерде гүлнарада жақсы заттар бар екен жылы екен жұмсақ екен натуральный екен сол табиғи енді мынандай жерге барған кезде ыстық таңбайсың далаға шыққан кезде тоңбайсың деп бір біріне айтып сөйтіп алады да Енді өзіңіздің бір ең бір күрделі қиын неңіз туралы айтып берсеңіз осындай жұмысым туралы ма? Иә, тоқыма бұйымы туралы. Жүнді енді жүннің бір қасиеті қалай қойсаң жүнде бірақ жоқ өзі. Бірақ не получается өзі салғанда бір 3 метр не салдым шапан. Египеттің бір кісісі, бір қыз Египетке отправлю деп істеңізші деді, соны жасадым. Ол үлкен болғанда отыра келеді, отырады. Басы бірігіп отырады. Сонда осындай мата шығады, мысалы, бұйым шығады. Сол жасадым, Египетке кетті, осыдан бірнеше жыл бұрын. Аппақ қылып, қазақша өрнектер қып жасадым, қазақша не қылып, нақышта. Соны мен деген неше 10 күнде істедім. Бірақ ұзын болып бүкіл неге кабинетке мастерскойға сондай қызық нәрсе болған шапан еркісіге.
А вот по шерсти вы шерсть заказываете, и она уже разноцветная идет, или вы ее красите сами? Заказываю, она уже, да? Да, она уже крашеная, приходит уже это в крашеном виде. Бывает, что я белых много, еще то хочется такое разноцветное, я сама разноцветное люблю почему-то. Луковой шелухой настоящим, ее вот шелуху отвариваю, процеживаю, и вот эта вода, она такой тинг цвета сияқты, натуральный вот. Сондайға жасаймын, анда сонда. Тек онда қойдың ғана жүнінен тоқисыз, иә? Басқа ешқандай неге қолданбайсыз, иә? Енді қойдың негізінде андай асыл тұқымды қой шығар? Жоқ, меринос қой. Кәдімгі меринос қойдың жүні. Ешкінің жүні только иіріліп тоқылады өзіңіздің айтқандай. Бұл басылады. Текемет басады дейді ғой. Шапка басады, валяется, тот вяжется. Сондай бір нелер бар, да? Тоқма деген басқа. Жалпы енді өзіңіздің отбасыңызда, туған туысқандарыңыз арасында осы жолмен жүріп жатқан жандар бар ма? Жалпы балалардың арасында? Немерем бар, немерелерім бар. Бүгін немерем туған күн, айтпақшы. Құтты болсын, иә. Ортаншы немеремнің. Сол қыз шамалы байсалды, сол қыз айтқанымды істейді енді. А үлкен қызым тез-тез басып-басып, болды ма деп тұрады ғой. Болды ма кетейін ба деп. Екі немере қыздар бар. Олар енді алыста тұрады, осы Қазақстанымызда ғой, енді Алматыда. Сол кісілер жалпы сізге қартай кішкене жақын дейсіз ғой, немерелер. Иә. Түсінікті. Жалпы енді мысалы қалада неше түрлі осындай бұйымдарды шығаратын ярмаркалар болып тұрады, жәрмеңкелер. Соларға шығып тұрасыз ба жиі? Бойша қайырымдылыққа. Қайырымдылық жасайын деп жатқан кезде бала бір мамасы мен папасы жүнді баласымен үшеуі жасап, ДЦП балдар сондайларға шақырады да мені. Бірге жасаймыз, сөйтіп бір-екі күн мамасы, папасы, баласы үшеуі. Соны мысалы Риоға договаривается, сөйтіп шығамыз. Әйтпесе сатылым точкам жоқ. Сатылым точка, это надо сидеть, это надо платить. Бір күнде сатыла ма, бір күнде сатылмай ма, ана как-то мен өйтіп отыратын жағдай жоқ. А в онлайн-формате как-то? Соны надо научиться. В онлайн-форматта, я қазір барлығы Инстаграмды көреді, Тиктокты көреді деген сияқты. Соны бір жақта қылсаңыз. Яғни сіздің шәкірттеріңіздің арасында, сондай жас шәкірттеріңіз арасында Инстаграмды жақсы білетін жандар болса, сұрап көрсеңіз болады. Инстаграмда бар енді, өйткені сондай мероприятиелерден салам, лайкают, и все, больше как-то продажи не было за 7 лет. Жалпы енді мынау жуырда барып келдіңіз жарысқа. Фестиваль. Фестивальге, иә? Бұған дейін де тағы фестивальдер болды ма? Жарыстар барған, ерекше бір есте қалған оқиға? Енді ең соңғы мынау енді свежий деп тұрмыз ғой, сол тәуелсіздік күнге енді күшті жақсы не болды. Осы есімде қалды. Өйткені книга рекордқа сертифицированный болып, 15 метрлік жаңа тудың аты бірлік, мейірімділік, қайырымдылық деген болды. Сол өте маған жүрегіме не алды да, жақын. Әйтпесе енді шақырады, конечно, тәуелсіздік күндерге шақырады осындай, сосын аналар күніне шақырады. 15 метрлік туды жасадыңыздар осы жолда барған кезде, иә? Әдемі Қазақстанның туы ма? Қазақстандағы қолөнер, өзіміздің отандық қолөнер, сол шеберлер, хас шебер деген ұйымда сондай не болды мероприятие. Хас шебер деген ол нағыз шебер деген уже бір күн емес, екі күн емес, ылғи уже әжелер көп, жақсы мероприятие болды енді, күшті. Енді қай өңірдің тоқымашылары мықты екен? Мен ойладым, Ақмолада енді жүн басу, текемет басу аз деп ойладым. Сөйтсем, Маңғыстауда да көп екен, Қызылордада бар екен, Шымкентте бар екен, жүнмен жұмыс істейтін кісілер. Жақсы енді, бәрі бір-бірінен өтеді жұмыстары. Енді 300 адам болды, өте жергілікті халық болған жоқ, өйткені бұл фестиваль болған үшін. Бір-біріміздің заттарымызды өзімізден өзіміз сатып алып жүрдік қой, көзіміз қызығып. Бір-бірлеріңізді қолдап, иә, ол да бір. Бір-бірімізді, иә. Сондай жағдай бізде жақсы. Енді болашақ жоспарларыңыз қандай? Жоспар көп. Алла берсе, жоспар көп. Балаларды үйретеміз. Сол біздің өзіміздің қалада да қаншама мероприятиялар бар. Соларға қатысқым келеді. Келе жатқан жаңа жыл бар. Сол мінекей
Ате балалар самый главный бирулер үйренсе екен деп ойлаймын да, арманым сол. Я студия қызып, ғыж-ғыж жайнап тұрса, сонда енді стенаға текеметтер жасап, қазіргі современный методпен, көзқараспен. Мен енді ылғи қазақша өрнеп кен жасасам, енді жастар басқаша, енді креативный, может быть, подход жасай ма деген сондай үміт бар. Бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Келешекте үмітіміз күшті. Я шыны керек. Я құрметті телекөрермен, естіп отырсаңыздар, неке сарайында, біздің телеарнаға да жақын, хатта алыс емес, сол жерде апайымыз сіздерді күтеді, Гүлнәр апайымыз. Осындай керемет бұйымдармен, егер де үйренем деушілер болса, әрдайым есігі ашық. Е, тегін үйретесіз ғой, тегін үйретем. Жоқ, тегін үйретем. Е, тегін үйретеді. Сондықтан келіңіздер, көріңіздер, барыңыздар дегіміз келеді. Енді елге деген бір ыстық лебіз тілегіңіз болса, алда жаңа жыл мерекесі келе жатыр, тәуелсіздік мерекесі өтті, жақын туған туысқандарыңызға сәлемін жолдақ қойсаңыз болады, біздің үшінші камераға қарап. Мен бүгін нағыз жаңағы волшебный күн дейді ғой, бүгін 22 декабрь, нағыз 10 жылдыққа план жасауға, мен өмірім осында жақсы болсын, қарым-қатынасымыз күшті болсын деген, денсаулығым мықты болсын деген ниеттер, сондай пожеланиялар болса, ол 10 жылдыққа орналады екен бүгін. Сол үшін барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Бақытты болайық, бай болайық. Қолымыздан келген мындай насихатымызды жастарға тастап кетейік. Кеткенде кетпейміз ғой енді, будем процветать. Мысал, алға қойған мақсаттардың бәрі орындалсын, аспанымыз ашық болсын, Қазақстанда осылай өмір сүріп, не істегіміз келсе де жақсы-жақсы жаңағы неде, намерение дейді ғой. Со жақсылықтарымыздың бәрі, ой, қандай күшті деп біз бір-бірімізге не болып жүрейік. Шапағат деп, бір-бірімізге ілтипатымыз үлкен болып, сөйтіп жүре берейік, особенно жастарға. Енді өзім қатарлы қыздар енді, ах, сенің қолыңнан қалай келеді, біз үйренейік деп сөйтіп не қылады. Но келуге, бүйтіп жынды ұстауға келген кезде уже ойланып қалады. Сол жақсылық болсын, жаңа жыл құтты болсын келе жатқан. Осы мінекей ұлу жылы дейді ғой, дракон жылы. Бәрімізге құт береке келсін. Әмін, айтқаныңыз келсін. Сізге де көп рахмет, арнайы уақытыңызды бөліп арнамызға келгеніңіз үшін. Жұмысыңыз өркендей берсін, өсе берсін, әлі де қолыңыздан керемет-керемет бұйымдар шыға берсін дегіңіз келеді. Египеттен ары асып, басқа да мемлекеттерге барсын дегіңіз келеді. Ой, в Италии ждут, не дождутся. Тағы да осындай фестивальдерге барып, Ақмоланың Көкшетаудың атын таныта беріңіз. Ұлттық өнерді дәріптеп жүрген үшінізге көптен көп рахмет, шәкірттеріңіз көп болсын. Енді бүгін арнаны көргеннен кейін мүмкін шәкірттер тағы да келу керек. Есігіміз ашық, көңіліміз ашық, жүрегіміз ашық. Әрдайым үміттенеміз ғой енді. Сондықтан денсаулығыңыз мықты болсын, ең бастысы өзіңіз осылай жадырап, жайнап, жарқырап жүре беріңіз. Тағы да немереңіздің туған күні құтты болсын. Рахмет. Спасибо, что сегодня пришли к нам. Взаимно. Құрметті телекөрермен, біз одан әрі эфирімізді жалғастырамыз. Дәл қазір әсем әнге кезек береміз. Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең, қазірге жолмен.
Я, қайырлы таң, жомарт жерім, ер жерім, өзендерім, көлдерім, қайырлы таң, керім иықты кең далам, құба жонды белдерім. Орманымда шуламай, суларымда толамай, ақпасты ата, тауларымда жыламай. Ұйқысынан оянды, бәрі сізде таң нұрына бояула. Айдың көлде асыр сап жүр, қазақ қуақтанымен амандасып, қазақтың қайырлы таң, ашық аспан, аға аспан. Ай шолпаным, жұлдызым, қайырлы таң әзілдері жарасқан сәби жанды ұл қызым. Бәрісі де динаман, бір адам жоқ жылаған, сәби де жоқ таң алдында қыңқылдап бір үзімнан сұраған. Менің елім ұйқысынан оянды, алтын арай таң нұрына бояула. Самал есеп тыныштықтың бұйраттан, заводтарым темекісін ширатқан. Далам менің тыныштыққа сыйтартқан, қалам менің тыныштықты күй тартқан. Жер шарының тыныштығын сақтаған қайырлы таң. Ұлы таным шат заман, сен күзеткен тыныштықты жырғыра бұрпағыма ап барам. Зембіректер атылмай, атымдарды уатылмай, менің елім тыныштықта жатыр жай. Бәрісі де ұйқысынан оянды алтын таңның шапағына бояула. Шуағымен шомылдырып алапты тағымыне бейбітшілік таңатты. Арқалыба бұрыс құт, келе дәне күн шығып, қайырлы таң тыныштық, қайырлы таң. Тіршілігі, бүгін сіздерге эфир барысында Эдуард екеуміз керемет позитивті көңілгі бердік деген ойдамыз. Баршаңызды шырт ұйқыда жатқан кезде шала ұйқыларыңыздан ояттық деген ойдамыз. Тағы да бүгін жұма, жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз, берген садақаларыңыз баршасы қабыл болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Алда демалыстар, кейін дүйсенбінің таңында қайтадан қауышатын боламыз. Құрметті телекөрермен, көкше телеарнасы дайым қосулы болсын. Да, мы с вами прощаемся, дорогие телезрители. Спасибо, что были с нами этим утром. Надеюсь, вы зарядились позитивом на всю пятницу и на все выходные вместе с нами. Все, чтобы ваши планы, надеюсь, сбудутся. И чтобы все было замечательно у вас всех. Спасибо, что были с нами. Смотрите нас каждый день в 8:00. Субтитры сделал DimaTorzok.
арманда дөңгелең ғаламшар түңгешінен мен сені жасаймын қардан да өкпелетсем кешіренді өзгерме шын бақыт тол бұйыра өзгенге таңдаған ұқсай алса қасымда сол кезде сенен өзгерме ер билейді есте болсын салтыңда қараяды қарамасаң алтында арманыңа тиянатты жылжысаң көтеді сахнада халқыңда. Can't define my